Қазіргі кезде қазақстандық ер адамдардың зейнетақы жасы 63 жасты құрап отыр. Ал әйелдерге өзгертулер енгізілуде. Бұл өзгертулер 1960-1964 жылдары туылған әйелдерге қатысты. Бұл жалпы үшінші өзгертілу. Күшіне енген заң бойынша, әр жыл сайын әйелдердің зейнетақыға шығу жасы шамамен 1 жасқа артып отырады. Бұл 2027 жылға дейін созылмақ. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап, әйелдердің зейнетақы жасы 58-ді құраған еді. Ал 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, 59 жастан бастап зейнетақыға шығатын болды. Ал енді алдағы уақытта қандай болады? Осы жылдың 1 қаңтарынан бастап, 59 жас және 5 айды құрап отыр. Ал 2027 жылға дейін Қазақстанда әйелдердің зейнетақы жасы 63 жасты құрайды. Ал ерте зейнетақыға шығу үшін 50 жас және 6 айда шыға алады. Ол үшін зейнетақы қорында 13,5 миллион теңге болуы керек. Бұл 35 мың долларды құрайды. Ал енді аналарымыздың 60 жасқа дейін жұмыс істеп жүруі кімнің де болсын жанына батады. Зейнетақыға ерте шығу үшін аталған соманы жинауға қарапайым халықтың жағдайы жетпейді.